Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, Суыр аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Алматы полицейлері Көктөбеде шыққан өрттен қаза тапқан адамға қатысты тергеу жүргізіп жатыр. Сотқа дейінгі бірыңғай тергеу реестр аясында төтенше жағдайдан қаза тапқан адамның аты жөні мен оқиғаның мән жайын анықтап жатыр. Ведомство мәліметінше сот медициналық сараптамалар тағайындалды. Еске салайық, кеше Көктөбеде өрт шығып, жалында ауыздықтау үшін тікұшақтың жұмылғаны хабарланған болатын. Тілсіз жау тау бөктерінің 1000 шаршы метр аумағын жалмап үлгерді. Хабарымызды жалғастырамыз. Ертіс өңірінің мешіттері Құрбан айт мерекесі аясында барша жұртты қайырымдылыққа шақырды. Мейрам Павлодардағы орталық саябақта кеңінен тойланды. Бұл күні кәсіпкерлер қауымы қала тұрғындары үшін тосын сый жасады. Мерекеге орай халық көптеп жиналатын демалыс орындарындағы аттракциондар балалар үшін 50%-тік жеңілдікпен жұмыс істеді. Кей кәсіпкерлер ойын сауық қызметін тегін ұсынды. Бұл соңғы жылдары игі дәстүрге айналып барады. Ал мешіт өкілдері шаһар тұрғындары үшін концерттік бағдарлама ұйымдастырып, жұртшылықты жақсылық пен ізгілікке шақырды. Осы күні жас спортшылар да назардан тыс қалмады. Саябақта қазақ күресінен шағын турнирлер де ұйымдастырылды. Айта кетейік, алдағы бірнеше күннің ішінде қайырымдылық жәрмеңкелері мен концерттер өңірдің түпкір-түпкірінде ұйымдастырылады. Аттракциондың барлығы тегін екенін соған қуаныштымыз. Неге десеңіз, мына баладарға, немередерге өте қуаныштымын. Рахмет барлықтарыңызға тексі. Бұл жердегі мақсат, ол дінді уағыздау емес, бұл жердегі мақсат, мына жастарымызды дұрыс жолға бастау, халыққа көрсету, яғни бұл мейрам бәрімізді жақсылыққа шақырады, жамандықтан қайтарады. Сондықтан да бұл жерде біздер міне Қазақстанда көп ұлтты, көп конфессиялы мемлекет болған соң, былай айтқанда не, осы ұлттар аралық, дін аралық, ұлт аралық бізде келісім болатын болса, еліміз бейбіт және не дәрежеміз жоғары болады. Қасиетті Құрбан айт мерекесі Ақтөбеде де кең көлемде тойланды. Айт намазына жиналған қалың жамағат бірін-бірі құттықтап ізгі тілектерін арнады. Бұл күні өңірдегі барлық мешіттердің ауласында киіз үйлер тігіліп, салт-дәстүрлер кеңінен дәріптелді. Ұлттық ойын түрлері қазақ күресі, арқан тарту, асық ату және тоғызқұмалақтан жарыс өтті. Сондай-ақ қайырымдылық шаралары да ұйымдастырылды. Көпбалалы жалғыз бастанаға баспана алып беру үшін алғашқы жарнасы жинақталды. Ал мектепке жол акциясы аясында 100 балаға оқу құралдары табыс етілді. Мереке күндері өңір бойынша жалпы саны 500-ден астам оқушыға көмек көрсету жоспарланған. Бұдан бөлек Алматыдағы Нұр-Мүбәрак университетінде оқитын 5 ақтөбелік студенттің 1 жылдық оқу ақысы төленді. Оқу ақысы 5 балаға 480 мыңнан 2 миллион теңге шамасында бір жылдық оқу ақысын төлеп жатыр. Бұл яғни осы балдарды қолдау, сонымен қатар Ақтөбе облысының діни мамандарымен қамту мақсатында өткізілуде. Мектепке жол ақысы бұл мешіттің жамағаттың жинаған қаржысынан беріледі. Бұл шаралар жыл сайын өткізіледі, яғни мектепке жол акциясы да, жаңа қайырымдылық акциялары да жыл сайын осылай біздің облыста жүргізіледі. Еліміз бойынша жер-жерде Құрбан айт намазы оқылып, исі мұсылман қауымының қасиетті мерекесі бастау алды. Күлі жер бетін мейірімге орап, қайырымдылықпен қауыштыратын қасиетті мереке өзіне жарасымды сән салтанатымен имандылық думанына жалғасып жатыр. Елордадағы көлемі жағынан Орталық Азия бойынша теңдесі жоқ Әзірет Сұлтан мешітінде ниет еткендер қарасы қалың болды. Ұлық мереке бас шаһарда қалай өтуде? Мерей Қалиасқар толығырақ. Құлшылық ордасына қарай ағылған елордалық жамағат таңғы 7-де иық тіресесі алып түзеп, айт намазын оқумен бастады. Мешіт мінберіне шыққан бас мүфти қасиетті меркенің тағылымын түсіндіріп, артықшылықтары туралы уағыз айтып тілегін білдірді. Мүфтият тарапынан қайырымдылық көмек ретінде біз өткен жылы 30 мыңға дейін біз мынау жаңағы қайырымдылық көмек ретінде құрбандықтың еттерін бөлдік. Биыл да оның ауқымы артады, жоспарлы жұмысымыз бар. Яғни мақсатымыз соны біз өзіміз өнеге ретінде көрсету және біз өскелең ұрпаққа да қоғамның барлық мүшесіне де осы ондай істерде белсенді болуға әрдайым шақырамыз. Әуелде 40 мыңға жуық жамағат Құрбан айт намазына қатысты, артынша мешіт айналасында 5 бағыт бойынша ұлттық спорт ойындары ұйымдастырылған. Ол асық ату, арқан тартыс, бұқа тартыс, гір көтеру және қол күрес.
Алла үйінің қосқанатына тігілген ақшанған киіз үйлер мерейлі мерекенің мәнін келтірді. Қазғатар тізілген қайырымдылық жәрменкесі де жамағатқа жылуын сыйлады. Қайырымдылық жәрменкесінен түскен қаржы мұқтаж отбасыларға, әлеуметтік аз қамтылған көпбалалы аналарға, мүгедек жандарға сол көмек көрсетілетін болады. Әзірет Сұлтан мешітінің өзіне мыңнан астам өтініш келіп түсті. Сол мыңнан астам өтінішті біз қанағаттандыратын боламыз, иншалла. Көлемі жағынан Орталық Азия бойынша теңдесі жоқ республикалық Әзірет Сұлтан мешітінде ниет еткендердің қарасы қалың болды. Өйткені құрбан сөзінің өзі жақындау дегенді білдіреді. Осы бүгінгі құрбан айт мерекесіне ағылып, Астанадағы бүкіл мешіттердің іші халыққа, тәу еткен халыққа толып, сырттың барлығы лыға, осының барлығы халықтың бірлікке, дінге, ділге деген үлкен бір көзқарасын білдіреді. Мен қазір енді барлығы құрбан шалуға ниеттеніп сол жаққа қарай қадам басуда, Алла тағала сол ниеттерімізді, қадамдарымызды қабыл етсін. Қала сыртындағы базарда қойлардың бағасы қол жетінде, әрине салмағына қарай бағасы әртүрлі. Мәселен, мына қойдың бағасы 45 мың теңге, бұл сомаға қосымша қасапшыға төлеу керек. Қалалық әкімдіктің ұйымдастыруымен бас шаһарда арнайы орындар 7 жерге белгіленген. Бұл күндері құрбан шалатын орындарда 30-дан астам имам қызмет көрсетуде. Раббың үшін құрбан шал қайырымдылық акциясы аясында елордада 3000-ға жуық мұқтаж отбасыға тиісті көмек көрсетіледі. Мерей Қалиасқар, Әліби Жүніс, хабар. Еліміздегі ең ірі апорт молы жеңілдіктер түнін өткізді. Бұл дәстүрге айналған әрі алматылықтар асыға күтетін шара. 90%-ға дейінгі жеңілдіктер қара тұрғындарын таңғалдырғаны рас. Келушілер ашық аспан астында караокемен ән айтып, кино көріп 1 миллион теңгенің ұтысына қатысты. Апорт молының тұтынушыларға жасаған ерекше сый туралы тілші материалында. Алатаудың ескен самалмен көмкерілген ән кеші апорттың жаңашылған жазғалаңында өтті. Отбасылық демалыста кезгелген адам қалауынша ән салды. Өнер көрсеткендерге сыйлықтар таратылды. Қараңғы түсімен бұл жер жазғы кинотеатрға айналып келушілер фильм тамашалады. К нам из Америки прилетает эксперт. Жазғы кинотеатр үлкен аумақты қамтитындықтан мол қонақтары фильмді алыстан сауда жасай жүріп те көре алды. Ең бастысы сатылымдағы жеңілдіктерді жіберіп алмау керек. Төмен бағамен сауда жасауға молға мыңдаған адам келген. Дәстүр бойынша жеңілдіктер түнінде біз бағалы сыйлықтардың ұтысын ойнатамыз. Тамыз айының басынан бүгінге дейін біз 1 миллион теңгенің ұтысы бойынша акция өткіздік. Оған қатысу өте оңай. 10 мың теңгеге сауда жасаған чекті акцияға қатысуға мүмкіндік беретін купонға ауыстыру керек. Апорт молға келушілер үшін тағы бір тосын сый ол мектеп жәрменкесі болды. Отандық өндірушілер балаларға арналған үлкен көлемдегі сапалы әрі арзан тауарларды ұсынды. Біздің мол отбасылы үлкен демалыс және сауда орталық, сондықтан біз тамыз айында ата-аналардың балаларына мектепке арналған қол жетімді әрі сапалы тауар алуына мүмкіндік беріп отырмыз. Ал 21 қыркүйек күні апорт молдың келушілері бас жүлденің ұтысына қатысады. Апорттың 10 жылдығына орай ұтысқа қойылатын Алматыдан 2 бөлмелі пәтер молдан сауда жасап, чегін тіркеуден өткізген тұрғындардың біріне бұйырады. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Қодықбаев, хабар, Алматы. Желсіз түнде жарғай, Украинадағы жергілікті қазақтар осы жолы Абайдың өлеңдерін шырқамаққа бас қосты. Желсіз түнде жарғай, сәулесі суда дірілде. Ұлы ақынның өлеңдерін оқу эстафетасын Киевтегі қазақ диаспорасының өкілдері жалғастырды. Осылайша Абай өлеңдерін оқу челленджі Украина қазақтарына да жетті. Олар бұл шараны зор қуанышпен қабылдағандарын айтады. Сондықтан басқосуда қазақ әндері, әсіресе ақын өлеңдері молынан шырқалды. Абай өлеңдерінде елге деген сағыныш пен ұлтқа деген махаббат тұнып тұр. Мұндай флешмоб қазақ қауымдастығының бірлігі мен достығын да арттыруға септігін тигізіп отыр, дейді Киевтегі жергілікті қазақтар. Киевте қазақтар жиі бас қосамыз. Сосын мына Қазақстанға деген сағынышымызды, махаббатымызды мына Абай әнінің арқасында өзіміз сол махаббатымызды жеткіземіз, сағынышымызды. Абайдың әні жалғыз біз қазақтар білмейміз, біз қазақтарға емес қой. Бұл дүниежүзі. Дүниежүзіге танымал. Сондықтан бүгін өте көп әндерін, бәрі ана жүрекке жақын. Абайдың әнінде еліне, қазақ еліне деген үлкен махаббат жатыр. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.